Пәкістан ядролық клубтың ресми түрде мойындалған 7-ші мүшесі болып саналады, бірақ Исламабад бұл мәртебеге жету үшін өте күрделі ауыр жолды басып өтті. Үндістанмен стратегиялық бәсекелестік тудырған бұл күресте Абдул Қадыр хан ерекше маңызды рөл атқарды. Оны жақтаушылары елінің патриоты деп атаса, қарсыластары қатал және даулы тұлға деп сипаттайды. Қандай көзқарас болса да ол Пәкістан ядролық бағдарламасының атасы ретінде қарастырылады. Ол Саддам Хусейн мен Муаммар Каддафиге ядролық құпияларды берді. Сондай-ақ Солтүстік Кореяның жаппай қырып жою қаруына ие болуына көмектесті деп айыпталған. Демек, бүгін біз мұсылман әлеміндегі алғашқы ядролық бомбаның атасы саналатын Абдул Қадыр хан туралы сөйлесеміз. 1971 жылы Пәкістан өз тарихындағы ең ауыр жеңілістердің біріне ұшырады. Шығыс Пәкістан бөлініп шығып, Бангладеш мемлекеті құрылды. Азаттық қозғалысы мен үнді армиясының әскери операциялары нәтижесінде шамамен 90 мың пәкістандық әскери қызметкер қаруларын тастап берілді. Нәтижесінде ел өз аумағының шамамен 15%-нан, экономикасының жартысынан және халқының 55%-нан айырылды. Сонымен қатар батыс одақтастары мен Қытай тарапынан да айтарлықтай қолдау болмады. Мұның бәрі ел ішінде сенімсіздік пен алаңдаушылық сезімін күшейтті. Мемлекетті басқару тәсілін түбегейлі өзгерту қажеттігі анық сезілді. Осы оқиғалардан 3 жыл өткен соң Үндістан алғашқы ядролық сынағын өткізді. Бұл Исламабад үшін шешуші соққы болды. Пәкістан премьер-министрі Зулфухар Али Бхутто 1978 жылы ғалымдармен кездесіп тарихи сөзін айтты. Егер Үндістан ядролық қаруға ие болса, біз де өзіміздікін жасауымыз керек. Қажет болса шөп жеп жүрсек те жасаймыз. Христиандарда бар, еврейлерде бар, индустарда бар, ал мұсылмандарда неге болмасын? Бұл кезеңде елдің ядролық физикалық саласында белгілі бір жетістіктер бар еді. 1956 жылы құрылған Пәкістан атом энергиясы комиссиясы уранды бейбіт мақсатта қолдануды бастап, саланың маңызды міндеттерін атқарып отырған болатын. Осылайша 1974 жылы Пәкістанның ірі жобасы іске қосылды. Бұл жобаға әлемнің әртүрлі елдерінде еңбек етіп жүрген пәкістандық ғалымдар, соның ішінде ядролық физиктер де тартылды. Абдул Қадыр хан да Еуропадағы жайлы өмірін тастап кетуге және өте қауіпті қадам жасауға бел буды. Сол кезде Абдул Қадыр хан Нидерландыда бейбіт мақсатта атом энергиясымен айналысатын Оренко компаниясында жұмыс істеп жүрген еді. Бұл оған уранды байыту технологиялары, соның ішінде центрифуга құрылымдары туралы құпия мәліметтерге қол жеткізуге мүмкіндік берді. Кейін бұл ақпарат Пәкістанның ядролық бағдарламасында шешуші рөл атқарды. Хан қолда бар маңызды материалдардың көшірмелерін алып 1975 жылы отанына қайтты. Пәкістан үкіметі оған және оның командасына Таксила қаласында зертхана салып берді. КРЛ деп аталатын ғылыми зерттеу орталығы жоғары деңгейде байытылған уран өндіруге арналған газ центрифугаларымен жабдықталды. Осылайша Еуропаның озық технологиялары Пәкістанға жеткізілді. Пәкістан ғалымдарының еңбегінің нәтижесінде 1983 жылы бомба зертханалық жағдайда модельденді. Алайда нақты ядролық сынақтар өткізілген жоқ. Бұған саяси факторлар себеп болды. Пәкістанның ядролық бағдарламасы батыста үлкен алаңдаушылық туғызды. Сол себепті алдымен кейбір технологиялық шектеулер, кейін санкциялар енгізілді. Исламабад ақш-тың экономикалық және әскери көмегінен айырылды. Оған технологиялық қолдау көрсеткен елдер де қысым мен санкцияларға ұшырады. Бірақ Кеңес одағының Ауғанстанға басып кіруі жағдайды өзгертті. Пәкістан ақш-тың Кеңес одағына қарсы негізгі одақтастарының біріне айналды. Бұл жағдай кейбір шектеулердің жұмсартылуына әкелді. Исламабад жағдайды ушықтырмай, ашық қақтығыстан сақтануға тырысты. Алайда Кеңес әскерлері Ауғанстаннан шығарылғаннан кейін екі жақты қақтығыстар қайтадан шиеленісе түсті. Бірақ 2001 жылғы оқиғалардан кейін Пәкістанның стратегиялық маңызы күрт артты. Осыған байланысты Вашингтон негізгі санкциялардың бір бөлігін алып тастап, немесе жұмсартты. Пәкістан аймағында алғашқы ядролық сынақтар 1988 жылдың 28 мамырында өткізілді. Лабораториялық полигон аумағында шамамен 15-25 килотонна қуатқа ие бомба жарылды. Бұл үшін арнайы туннель салынды. Алайда процесс тек бір ғана сынақпен шектелмеді. Ғалымдар десанттық жүйелерді тексеру және жарылыс әсерін өлшеу мақсатында шамамен 0,1 килотоннаға жуық қуаты бар тағы 4 шағын жарылысты жүзеге асырды. Осылайша ел өзінің аймақтық қарсыластық жағдайында қорғаныс қабілетін ресми түрде күшейтті.
Алайда Исламабад ядролық клубқа қосылуды шын мәнінде қатты қалады. 1990 жылы қорғаныс мәселесі бойынша үнді тарапына 8 наурызда ресми өтініш жолданды. Бірақ Үндістан тарапынан толық келісім бірден болмады. Соған қарамастан кейбір маңызды мәселелер бойынша келісімге қол жеткізілді. Атап айтқанда екі ел бір-бірінің ядролық нысандарына шабуыл жасамау, ядролық қару жөнінде ақпарат алмасу, баллистикалық зымыран ұшырылған жағдайда алдын ала ескерту беру. Сондай-ақ ядролық соққы қаупі төнген кезде екінші тарапты хабардар ету үшін сенімді байланыс желісін орнату туралы уағдаластықтар жасалды. Исламофобия жағдайында мұсылман әлемі алғаш рет ядролық қаруға ие болуға жақындағанда, бұл тек Үндістанды ғана емес, сонымен қатар Израильді де алаңдатты. Израильдіктер радикал қадам жасауға шешім қабылдады. Жоспар бойынша Израиль ұшақтары Пәкістанның ядролық нысандарын бомбалауы тиіс болды, ал Үндістан оларға техникалық қолдау көрсетуі керек еді. Алайда Пәкістанның барлау қызметі бұл жоспарлардан хабардар болды. Президент Зияул Хақ дипломатиялық арналар арқылы әрекет жасап, оның салдары туралы ескерту жасады. Соның ішінде Израильге жауап ретінде ядролық соққы жасалуы мүмкін екен айтылды. Дегенмен жағдай әлі де шиеленісті күйінде қалды. Кейбір дереккөздерге сүйенсек, Израильдің барлау ұшақтары 2 күн бұрын Үндістан аумағында 2 рет байқалған. Осыған байланысты Пәкістан ядролық нысандарының әуе қорғанысын күшейтті. Зертханалар жер астындағы бункерлерге көшірілді, алайда барлық осы дайындықтарға қарамастан Израильдің жоспарлары жүзеге аспай қалды. Осылайша мұндай қадам аймақты үлкен қауіпке итермелеуі мүмкін екені айтылды. Колин Пауэлл Джордж Буш дәуіріндегі ақш-тың мемлекеттік хатшысы Абдул Хадир Хан туралы пікір білдіріп, оның тіпті Усама бен Ладеннен де қауіпті болғанын айтқан. Бұлай деуінің себебі бар еді. 2000 жылдардың басында ғалым өз айналасында халықаралық жасырын желі құрды. Хан ядролық технологияларды басқа елдерге заңсыз тарату ісімен айналысты. Оның ең ірі клиенттері Солтүстік Корея болды. Пәкістан ядролық қаруға ие болғанымен оларды жеткізу құралдарын, яғни зымырандарды дамытуда ақсап тұрған еді. Бұл бағытта әртүрлі топтар сенімді серіктес ретінде қарастырылды. Хан Солтүстік Кореяға центрифуга технологияларын жеткізіп, ғалымдарға арналған дайындықтарды өткізу арқылы Солтүстік Кореяның ядролық бағдарламасын жеделдетіп жіберді. 2006 жылы Пхеньян өзінің алғашқы ядролық сынағын өткізді. Ал Исламабад баллистикалық зымыран технологиясына ие болды. Хан желісінің тағы бір клиенті Иран еді. Бұл ел 1987-1989 жылдары Пи-1 центрифугасының дизайнын және негізгі бөлшектерін қабылдап алды. Бұл кейін Натянз ядролық нысанының негізіне айналды. Пәкістандық ғалымдардың көмегімен Ливияда бұл технологияларды пайдалана бастады. Триполиге тек центрифуга технологиялары ғана емес, сонымен қатар толық зауыт салуға арналған сызбаларды жеткізілді. Алайда 2003 жылы ақш пен Ұлыбритания барлау қызметтері Дубай қаласында Хан желісіне қатысты контейнерді қолға түсірді. Бұл оқиға барлық байланыстарды әшкереледі. Осыдан кейін Муаммар Каддафи өз елінің ядролық және химиялық қару бағдарламаларын тоқтатып, бұл туралы ашық мәлімдеді. Бұл схемаға қатысы бар деген танымал тұлғалардың қатарында Саддам Хусейн де бар еді. Осының салдарынан 2003 жылы батыс елдері Иракқа басып кіру арқылы елге әскер кіргізді. Тарихтағы ең ірі ядролық технологиялардың таралу схемасы әшкереленгеннен кейін Исламабад үлкен қысымға түсті. Жетекші мемлекеттер мен халықаралық ұйымдар Абдул Хадир Ханды сотқа тартуды талап етті. Алайда ғалым Пәкістан қоғамында әлдеқашан ұлттық қаһарман деңгейіне көтеріліп үлгерген еді. Сол себепті Исламабад екі жақты шешім қабылдады. Президент Первез Мушарраф 2004 жылы Абдул Хадир Ханды Астанадағы вилласында үй қамаққа алды. Ол Пәкістан жоғары сотының 2009 жылғы шешіміне дейін сыртқы әлемнен оқшауланып қалды. Бостандыққа шыққан соң саясатқа араласуға тырысты, бірақ оның партиясы парламенттен бірде-бір орын ала алмады. Осыдан кейін хан ғылым саласында кеңес берумен айналысты және кітап жазды. Бірақ қант диабеті мен жүрек ауруларына байланысты оның денсаулығы 2014 жылы нашарлады. 2021 жылғы 10 қазан күні Пәкістанда алғашқы мұсылман ядролық мемлекетіне айналдырған ғалым қайтыс болды. Сол кезеңде таралған COVID-19 инфекциясы оған да әсер етті. Елдің жоғары марапаттары мен құрмет көрсету рәсімдері ұйымдастырылды. Қоштасу рәсіміне президент бастаған саяси және әскери элита қатысты. Ғалымның еңбегі үшін мемлекеттік құрмет көрсетіліп, құрмет қарауылы сап түзеді.